Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақнұр Ерғалиқызы. Бүгін рогалики пісіретін боламыз. Ол үшін бөлме температурасындағы 200 грамм сары майымызды алып, темір ыдысымызға салып, ерітіп аламыз. Үстіне 200 грамм сүт құямыз, 200 грамм қантымызды салып, қантымыз ерігенше баяу отта араластырып тұрамыз. Массамыз біздің жылы болған уақытта үстіне 1 қасық дрожжи саламыз. Және де 1 қасық газ-етілген уксусымызды салып, араластырамыз. Уксус пен сода реакцияға түсіп көбіктенеді, және де біздің массамыз да көбіктеніп шыға келеді. Осы дайын болған массамыздың үстіне електен өткізілген 800 грамм ұнымызды салып, жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр илейтін боламыз. Ұнымызды електен өткізуіміз міндетті. Және де осылай қолымыздың көмегіменен қолға жабыспайтын, эластичный, жұмсақ, сап-сары қамыр ашытатын боламыз. Дайын болған қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге 20 минутқа қоямыз. Осылай кескіштің көмегіменен 10 бөлікке бөліп, домалақтап шығамыз. Барлығы бір келкі болып шығу үшін сер таразыны пайдаланыңыздар. Шамамен 100 грамм, 120 грамм қамырымызды осылай домалақтап илеп шығамыз. Және де беті қаясып қалмас үшін осы дайын болған қамырларыңыздың бетін целлофанмен жауып қоюларыңызға кеңес беремін. Байқағандарыңызда ешқандай ұнсыз, майсыз, құрғақ өзін ғана илеп жатырмыз. Барлығын осылай домалақтап шығамыз. Енді дастарханымыздың бетіне шамалыдан ұн сеуіп, осылай қамырларымызды дөңгелек етіп жайып шығамыз. Бұл майға иленген қамыр болғандықтан жылдам жиырылып қалады, сондықтан да шамалы жұқалау етіп жайғандарыңыз дұрыс. Себебі тым қалың болса да, бұл сырты жылдам пісетін болғандықтан іші піспей қалуы мүмкін. Сондықтан да жұқалап жайып шығуларыңызға дұрысырақ болады. Кескіштің көмегімен осылай 3 бұрышты етіп бөліп шығамыз. Және де осы жоғары ширату арқылы біз рогалики формаларын жасап шығамыз. Өте кішкентай болып шығады, соған қарамастан жұмсақ, әрі жылдам дайындалады. Балаларыңызбен бірге жасауларыңызға кеңес беремін. Бұны балалар да жасауға өте оңай, жылдам үйреніп алады. Және де тағы да оған өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша начинка қоссаңыздар болады. Какао немесе мак, осылай жайып дөңгелектеп жайып шыққанда ішіне қант салып орап жүрсеңіздер де болады. Маған қарапайым түрі ұнайды, сондықтан да сіз басқа да начинкалар қосу арқылы өзіңіздің рогаликілеріңізді ерекше етіп жасап шығуларыңызға болады. Дайын болған рогаликілеріңіздің бетін жауып қоюларыңыздар, себебі олар жылдам қаясып қалады. Және де оны кейіннен пісіру үшін қантқа аунататын боламыз. Сол кезде қанттарыңыз жабыспай қалуы мүмкін. Формамызға салмастан бұрын біз осылай табағымызға қант салып қойып, рогаликілерімізді батырып аламыз.
сіздер қант немесе мак алуларыңызға болады, немесе какаоға тоже аунатып алуларыңызға болады. Рогаликелеріміз дайын болып шықты. Енді оны 180 градус пеште 15 минуттай пісіріп аламыз. Бұл өте жылдам піседі, және де майға піскен сүтке жасалғандықтан өте жылдам піседі. Мінекей біздің әп-әдемі рогаликелеріміз дайын болып шықты. Менімен бірге осы рогаликті пісіріңіздер, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.